Өзекті жаңалықтардан бастайық. Әлем сауда үйінен шамамен 20 келі алтын ұрлаған күдіктілер сот алдында жауап беруде. Бүгін былтырғы жылдың ең атышулы ісіне қатысты алдын ала тыңдалым басталды. Сотталушылар орындығында ағайынды екі жігіт. Кінәлерін мойындамаған қос азамат тіпті бір мекенжай бойынша тіркелген болып шықты. Ашық түрде өткен сот тыңдалымына 12 зардап шегушінің тек 9-ы қатысты. Барлығы күдіктілердің қылмысты алдын ала жоспарлағанын бір ауыздан айтып отыр. Тақырға отырған кәсіпкерлер шығын толық өтелмейінше бір мәмілеге келмейміз деуде. Менің бірде бір қорғаушым жоқ, өйткені жалдайтын ақшам жоқ. Ал бұл күдіктілерді үш бірде адвокат қорғауға келді. Олар ақшаны қайдан алды? Сауда нүктемді тонып, сол қаражатқа қорғаушы жалдап отыр. Ал айыпталушылар Жандос Асанов пен Данияр Абдраманов сұрақтардан үндемей құтылып бақты. Қос ағайынды 35 пен 36 жаста. Ұрлық жасамас бұрын Әлем сауда үйінде күзетші болып еңбек еткен Жандос Асановтың екі кішкентай баласы бар екен. Ал екінші күдікті сотта бұған дейін байланыс маманы болғанын мәлімдеді. Бұған дейін жауапкершілікке тартылып көрмеген азаматтарды үш бірдей адвокат қорғаған. Олар процесте тергеушілердің өрескел қателер жібергенін айтады. 9 наурыздан бастап Асанов түрмеде заңсыз отыр. Тергеуші істі оқыған да жоқ, тексерген де жоқ. Заң бұзушылықтар өте көп. Сондықтан адвокаттар істі қайта тексеруге жіберуді сұрайды, бірақ бұған зардап шеккендер түбегейлі қарсы. Өйткені 10 томдық қылмыстық іс созылып кетеді дейді. Бізге ұрланған алтын бұйымдардың жартысын ғана қайтарды. Басқа бөлігіне ол өмір сүріп жүр. Бостандыққа шығу үшін адвокаттарды жалдап тамақ ішіп жүр. Қос тарапты тыңдап шыққан судья істі қайта тексеріске жіберетінін немесе басты сот отырыстары тағайындалама ол жағын ертең шешеді. Өз кезегімізде біз сот отырысын бақылайтын боламыз. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.